Биыл Дағыстанның халық ақыны Расул Ғамзатовтың туғанына 100 жыл толады. Айтулы атаға орай Пушкин атындағы әмбебап кітапханада музыкалық әдеби мұраға толы кездесу болып өтті. Тағылымды кешке ақынды сүйіп оқитын оқырмандармен қатар жас буынның өкілдері қатысып, ақынның үздік шығармаларын талқылады. Белгілі авар ақыны Расул Ғамзатовтың жырлары қазақ жұртшылығына да жақсы таныс. Оның ішінде «Жарық жұлдыздар», «Менің Дағыстаным» кітаптары қазақ тіліне аударылып, әр қазақтың төрінде сақтаулы тұр. Рухани кешке мамандар ерекше ықыласпен дайындалғанын айтады. Оған дәлел кешке жиналған 20-дан астам оқырман. Өздеріңіз көресіздер, оның өлеңдері айтылады, оның өлеңдеріне арналған музыкалық шығармалар орындалады. Осы қала тұрғындары бүгін біздің кітапханамызға келіп отыр. Біз өте қуаныштымыз. Шара соңы ақынның өлеңдерін талқылаумен жалғасты. Жалпы мамандардың айтуынша алдағы таңда дәл осындай рухани азығы мол тағылымды кештер өз жалғасын таба бермек. Ұлжан Дадан, Али Мәлік, Диана Алиқызы, жаңалықтар.